Өзгеде тақырыптарға ойыссақ, өңіріміздің бірнеше ауылдық дәрігерлік пункттерінің техникалық базасы жаңартылды. Шалғай жатқан елді мекендерге 6 санитарлық көліктің кілті табысталды. Тілшіміз тарқатсын. Заманауи талаптарға сай жаңа жедел жәрдем көліктері Баянауыл және Павлодар аудандарына тең бөлініп берілді. Павлодар халқының саны жағынан ең ірі аудан. Мұнда 29 медициналық нысан бар. Алайда аудандағы санитарлық көліктердің тозығы жеткен. Аталған олқылықтың орны толып Черноярск, Новоямышева және Ефремовка амбулаториясына су жаңадан 3 көлік табысталды. Біз науқастарды 4 ауымыз бар. Достық, Қаракөл, Пресная деген Черноярск. Сонда осындай машина бізге өте қажет болды. Үлкен рахмет. Бізде 2 машина болды. Біреуі 2011 жылғы, екінші машина 2014 жылғы. Сол енді УАЗ деген машина болды, УАЗ марка деген. Кішкене қиын болды. Кісі сыймайды, ыстық болды машина, сынат көбінесе. Сол енді кішкене сол жаңа автокөлік біз қажет болды негізі. Биылғы жылға жалпы құны 800 миллион теңге болатын 37 санитарлық автокөлік сатып алу жоспарланған. Ол облыстың 11 медициналық мекемесіне таратылмақ. Ағымдағы жылдың қыркүйек айында тағы осындай 31 көлік жеткізілмек. План мероприятий у нас на 3 года рассчитан. Көліктерді сатып алуға арналған іс-шаралар 3 жылға жоспарланған. Жыл сайын орташа есеппен 30 машина аламыз. 2025 жылға дейін 100% жаңа жедел жәрдеммен қамтамасыз етеміз. 25 году полностью если приобретем, то будет 100% замена всего санитарного транспорта именно по отдаленным селам. Бұған дейін медицина қызметкерлері пациенттерді өздері алып шықса, енді олардың жұмысы жеңілдеді. Жаңа көліктердің басты ерекшелігі медициналық көмек көрсетуге және науқасты көп күш жұмсамай жедел тасымалдауға мүмкіндік беретін жылжымалы тасымалдаушымен қамтамасыз етілгені. Бұл халыққа қызмет ету сапасының жақсаруына оң әсер етпек. Гүлсара Мәлікова, Герман Сосновцев, Медет Кәрім, Ертіс ақпарат.